Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Біріккен ұлттар ұйымының 70 жылдығына арналған мерейтойлық сессияда жасаған баяндамасы әлемдік деңгейдегі жағдайларды жете зерделеумен құнды дейді. Талдықорғандағы Жетісу мемлекеттік университетінің оқытушысы, экономика ғылымдарының докторы Асқар Шәріпов. Оның пікірінше, Қазақстан президенті бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайтуға байланысты өте салмақты бастамалар көтерді. Өте маңызды бастамалар айтты. Оның бірі мынау Біріккен ұлттар ұйымының қасында құрылған экономикалық совет пен әлеуметтік советтің орнына жаңағы жаһандық даму советін құру мәселесіне өте үлкен мән берді. Сол бойынша бастама тастады. Оның себебі мынау Біріккен ұлттар ұйымының рөлін көтеру.